Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 34-ші сеп, 9-шы сынып, алгебра атамұра баспасы. 1-ші есебі A1 берілген, -3-ке тең және D берілген арифметикалық прогрессияның айырмасы -0.7-ге тең. Және A11-ді табуымыз керек. Оқулықта мынандай формула берілген: арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесінің формуласы. An дегеніміз тең болады A1 қосылған n минус 1 d. Осы формуланы пайдаланамыз. Сонымен мына жерде n дегеніміз бізде 11-ге тең болып тұр. Бірінші сетте A11-ді табу үшін демек A1 қосылған n минус 1 дегенім 11 азайту 1 көбейтілген d. Демек, ықшамдап жіберейік. Демек, A1 қосылған 10D болады. Енді осы формулаға апарып, мәндерін қояйық. Бізде A1 белгілі. Минус 3-ке тең. Және қосылған 10 көбейтілген D-мыз бізде 0.7-ге тең. Сөйме минус 3. 10'ды 0.7'ye көбейтсем, қосу 7 болады. Тең болады 4. Демек, бірінші есепте A11 бізде жауабы A11 тең болады 4-ке. Екінші есебі A1 берілген 18'ге тең және арифметикалық прогрессияның айырмасы берген минус 0.5. Табуымыз керек A20-ны. Арифметикалық прогрессияның n-ші мүшесінің формуласын қолданамыз. Сонымен бізде A20 тең болады A1 қосылған n-1 20-дан 1-ді азайтсақ 19-ды. Орын-орнына қояйық. A1-іміз 18-ге тең қосылған 19 көбейтілген минус 0.5. Демек 18 болады. Қосылған минус 0.5-ке 19-ды көбейтсек минус болады. Бір десте минус деп жазып жіберейін мұнда. Минус болады. Демек плюс пен минустың көбейтінісі. 19-ды 0.5-ке көбейту деген сөз 19-ның жартысын табу деген сөз. 9.5 болады демек. Және 18-ден 9.5-ті азайтсақ 8.5 шығады. Сонымен екінші есептің жауабы A20 тең болды 8.5-ке. Және үшіншісінде A1 20-ға теңделген және D арифметикалық прогрессияның айырмасы 3-ке тең A5-ті табу керек. Сонымен A5 дегенім тең болады A1 қосылған 4-т болады. Орын-орнына қойсақ A1-ім 20-ға тең қосылған 4 көбейту 3. 20-ға 12-ні қосамыз. Демек 32-ге тең болады. Сонымен 3-ші сеттің жауабы бізде A5-іміз тең болып шықты 32-ге. Және 4-ші есебін шығарайық. 4-ші есебінде B1 берілген арифметикалық прогрессия 5.8 және арифметикалық прогрессияның айырмасы минус 1.5-ке тең және B21-ді табуымыз керек. Сонымен B21 дегенім тең болады A1 қосылған 21-ден 1-ді азайтсақ 20-ды тең болады. A1-дің орнына 5.8-ді қоямыз. Және қосылған 20 көбейтілген минус 1.5. Демек 5.8 болады. Плюс пен минус минусты береді. Минус 20-ны
1 bütün 15'ke köbeytkende 10'du köbeytirsek 15 köbeyti 2 demek minus 30 тең болот демек. Оң сан менен терс санын кошунса модуль үлкени модуль кичисин азайтып модуль үлкени таңбасын коямыз демек минус сан чыгат бизде минус болот. 30'dan 5.18 азайтамыз. 30'dan 5'ти азайтсак 25. 25'ten тагы 0.18 азайтамыз. Демек минус 24.2 болот. Сонун 4-нчи эсептин жообу бизде B ten minus 24 bütün ondan 2. Sonra ben belirgen eseptler çağırdık. Dağındağınızda rahmet. Sağ olunuzdur.